Ауылда жер-жерлерде кадр тапшылығын түбегейлі шешуге дипломмен ауылға бағдарламасы көп септігін тигізіп отыр. Әсіресе шалғай жатқан елді мекендерге дәрігер, мұғалім сияқты қат мамандар көптеп келіп тұрақтай бастады. Шығыс Қазақстан облысындағы Бесқарағай аудандық ауруханасының ұжымы да бағдарламаның шапағат арқасында жас мамандармен толығып жұмысын жандандырып әкетті. 46 орынға лайықталған Бесқарағай аудандық ауруханасы 2009 жылы жаңадан салынып, қолданысқа берілген, алайда содан бері халыққа толыққанды қызмет көрсетуге қауқарсыз болып келді. Маманның жоқтығынан жұмыс мандымады дейді басшылар. Ботагөз Кенжебаева Қызылорданың тумасы, Семейден білім алған эпидемиолог дәрігер. Биылдан бастап ауыл ауруханасына қызметке тұрды. Бесқарағай районына өз қалауыммен келдім. Өйткені жас мамандар жетіспеушіліктен жұмысыма өте ризамын. Аудандық ауруханаға Ботагөзбен қатар тағы 5 жас дәрігер жұмысқа келген. Қазір бас ауыр, балтырсыздаған ауыл халқы қалаға сабылмай қажет медициналық көмекті жергілікті жерден алуға қол жеткізді. Дәрігерлер жағы да өте сонда білімді. Қандай ауру болмасын, қандай болды қалаға, мына Семей қаласына бұрын шауып жүре беретін. Ондай емес, қазір біздің өзіміздің осы больницамыздың ішінде. Аудандық аурухана жаңа болғанымен жанындағы емхана ескіріп тұр. 70-ші жылдары бой көтерген ғимарат мардымды жөндеу көрмеген. Емдеу сапасын арттыру үшін енді ол да күрделі жөндеуден өтпек. Бүгінгі таңда бірінші сметалық құжат жасалынып, мемлекеттік сараптама берілді. 2014 жылы бұл жоба іске асады деп күтудеміз. Бесқарағай ауданы бойынша қазір обыр мен туберкулезге шалдыққандар жиі кездеседі. Кадр мәселесі шешімін тапқалы дертті ерте бастан анықтау 50%-ға жоғарылады дейді мамандар. Енді жоспар бойынша емханаға күрделі жөндеу жасалса, халық денсаулығын арттыруға жағдай тіптен жақсармақ. Ержан Жақып, Анатолий Тернов, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан.